Армысыздар, сіздермен бірге Диасораз. Бұл кезекші бөлім бағдарламасы. Төтенше жағдайлар, атышулы істер, қылмыстық тергеу мен заңдағы өзгерістер. Осының бәрі алдағы 5 минут бойы біздің бағдарламада. Өзбекстан мен Қазақстан шекарасында құпия жоласты өткел табылды. Қылмыстық топ құрықталды. Ауа райының қолайсыздығынан қайғылы жағдай орын алды. Шығыста қызды найзағай соқты. Қостанайда әжесі баланың еркелігінен өліп қала жаздады. Полиция тексеру жүргізіп жатыр. Түркістан облысында 19 жастағы күйеу жігіт өз қалыңдығын өлтірді деген күдік келінді. Қыздың туыстарының айтуынша, марқұмды жұмыстан алып кеткен соң көлікте ұрып өлтірген. Ерлі зайыптылар биыл үйленуді жоспарлаған екен. Қыз 19 жаста болған. Туыстар оның денесін гараждан тауып алды. Денесі көгерген, маңдайында құлағаннан із қалған, аузы жыртылған. Олар болашақ күйеуі қызды зорламақ болған деп күдіктенеді. Әлеуметтік желіде қылмыстың ізін жасыру үшін ағасы мен әпкесіне телефон соққанын туралы ақпарат тарап жатыр. Облыстық полицейлердің мәліметінше аса ауыр қылмыс жасаған күдікті ұсталды. Қазір қамауда отыр. Бұл факті бойынша қылмыстық іс қозғалып, барлық қажетті сараптамалар тағайындалды. Оқиғаның мән-жайы анықталып жатыр. Өзбекстан мен Қазақстан шекарасында ұзындығы 300 метрден асатын құпия туннель табылды. Ол арқылы Үндістаннан көп мөлшерде дәрі-дәрмек тасымалданып келген. Трансшекаралық қылмыстық топты Өзбекстанның мемлекеттік қауіпсіздік қызметі анықтады. Дәрі-дәрмек Делиден Алматыға жеткізіліп, одан кейін Түркістан облысы, Сарыағаш ауданы шекаралас Достық ауылына келініп, сол жерде жасырын туннель арқылы Ташкент облысына жөнелтілген. Жерасты өткелі желдеткіш және жарықтандырумен жабдықталған. Сонымен қатар, жүктерді тасымалдауға арналған арба мен арқандар да бар. Қылмыстық топтың күдікті мүшелерінен Үндістанда жасалған 17 мыңнан астам пакет дәрі-дәрмек тәркіленді. Батыл әрекеті үшін астаналық тұрғын 73 мың теңге айыппұл арқалады. 32 жастағы Елорда тұрғыны халықаралық әуежайдың тұрағынан шығар беттегі шлагбаумды жұлып ала жаздаған. Ол әрекеті үшін әкімшілік жауапкершілікке тартылды. Жыл басынан бері Астанада осы сынды 164 адамға хаттама толтырылған. Полицейлер ұсақ бұзақылық үшін тіпті 2 жылға бас бостандығынан айыру жазасы бар екенін еске салады. Құтқарушылар 86 жастағы зейнеткерді түтінге оранған подъезден аман сау шығарды. Қостанайда 2 қабаттағы үйдегі өрттің шығуына 7-8 жастағы ұл мен қыз себепкер болған. Олар балконға от жағыпты. Құтқарушылардың айтуынша өрт шамалы болғанмен, ол басқа қабаттарға оңай таралуы мүмкін еді. Тұрғындар өз беттерінше эвакуацияланған. Ал балаларды көршісі сыртқа алып шығыпты. Полиция оқиғаның мән-жайын анықтап жатыр. Балаларды ата-анасының қарауынсыз қалдыру фактісі расталса, олар өз міндеттерін орындамаған үшін жауапқа тартылуы мүмкін. Алматы облысында 20 жастағы азаматтар шытырман іздейміз деп тауда қалып қойды. Таңертең 2 жергілікті тұрғын сонда барған. Бірақ қайтар жол олар ойлағаннан да қиын бопты. 112-ке хабарласуларына тура келді. Құтқарушылар оларды Қотырбұлақ шатқалынан тапты. Абырой болғанда туристерге медициналық көмек қажет болмады. Қызылорда облысында өрттен 2 газ баллоны шығарылды. Ондағы ауылдардың бірінде жеке тұрғын үй отқа оранды. Қызыл жалын 80 шаршы метрге жуық аумақты шарпыған. Себебі анықталуда. Жедел жәрдем көлігінің қатысуымен тағы да жол апаты. Алматы көшелерінің бірінде ол 2 көлікпен соқтығысып, кейін мейрамхананың жазғы террасасына соғылған. Полицияның мәліметінше жол апатына жедел жәрдем жүргізушісі себепкер болған. Жедел жәрдем жүргізушісі Шашкент көшесімен солтүстік бағытта келе жатып, Toyota және Hyundai көлігімен соқтығысып, сонымен қатар мейрамхананың жазғы террасасының қоршауына соқтығысқан. Апат салдарынан зардап шеккендер жоқ. Екібастұз көмір кенішіндегі карьерде самосвал аударылып кетті. Жүргізуші қайтыс болды деп хабарлады Павлодар облыстық еңбек басқармасы. Қазір тергеу амалдары жүргізілуде. Осымен жаңалықтар легі тәмәм. Сақ болыңыздар, заң бұзбаңыздар және біздің жаңалықтардан қалыс қалмаңыздар. Келесі кездескенше.